астана опера театрының камералық залында көшпелі әуендер концерті өтті шара астана кештері 10 10-шы халықаралық фестивалінің аясында ұйымдастырылатын үш қайрымдылық концерттің бірі болып табылады фестиваль меритойлық болғандықтан оның бағдарламасы классикалық музыка сүйер қауымның көңілінен шығатынына сенімдіміз дейді ұйымдастырушылар сегодня первый день день открытия бүгін бірінші яғни фестивальдің ашылу күні концертте біз италиялық керемет өнерпаздар Филомена де паскуали мен джорджо альбианинидің дуэтіне куә болып отырмыз олар флейта мен гитараның ғажап үйлесімділігін паш етті концерт бағдарламасы тыңдарманды музыканың түрлі жанрлармен таныстыратындай етіп құрылған кеште аргентина бразилия испания франция және италия елдерінің үздік музыкалық туындылары ұсынылды аталған мемлекеттердің композиторларының шығармалары контрапункт дуэтінің және форта трио ұжымының орындауында шырқалды меймандарды халыққа фестивальдің көркемдік жетекшісі тимур Орманшеев таныстырды Қарымын, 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 қарымын. астана опера театрының камералық залында орындалатын туындылардың барлығы флейта мен гитара ғарналған классикалық композициялар болып табылады олардың ішіндегі ең ауқымдысы астор Петсоланың туындысы оның бұл бағдарламада болуы бекер емес себебі бейл оның туғанына жүр жыл толып отыр Қарымаға, қарымын, қарымын сонымен қатар тағы бір маңызды оқиға ол астана опера театрының камералық залында заманауи италиялық композитор роберто россидің маған арнап жазған шығармасының алғаш рет орындалуы аталмыш композиция данта алигериге арналған жылы жазылған маэстро джорджо альбианидің айтуынша роберто россидің шығармасында түрлі халықтардың үні естілет. сондықтан да бұл шығарма осы фестивальдің тек көркін қыздыра түспек жамбыл атындағы қазақ мемлекеттік филармониясының аға шөрмелі аспаптар квинтеті аспаптық орындаушылардың халықаралық мюзик бокс байқауында бірінші премия лауреаты атанды ұжым орындаушылық жеберлікті айқын көрсететін төрт шығарманың жазбасын ұсынды олар александр Цемлинскидің юморескасы клод дюбюсидің Брайерсы, жак ибердің үш пьесасы және николай римский корсаковтың квинтетке бейімделген полет шмеля туындысы екі кезең нәтижесінде қазақстандық бестік жүзден 98 опай ұпай жинаған полезность вообще этого конкурса бұл байқаудың ең бірінші пайдасы ол біздің музыканттар шетелдік әріптестерінің шеберліктерін көріп өз күшін байқай алады ал олардың шығармашылығына жоғары бағасын халықаралық деңгейде мойындалған өнерпаз беріп жатса бұл әсіресе қуантарлық жағдай бұл музыканттарға үлкен шабыт береді 20 жыл бұрын негізі қаланған ұжымның қоржынында анри томази атындағы халықаралық байқаудың құрмет грамотасы Белбранд Эйворд 2016 музыкалық премиясының лауреаты италияның пезаро қаласында өткен халықаралық музыкалық байқаудың бірінші орын жүлдесі сынды беделді марапаттар бар келер жылы квинтет коста бравода өтетін сан фестиваль байқауына қатысуды жоспарлап отыр авангард шығармашылық бірлестігі ресей ғылым және мәдениет орталығының қолдауымен ел ордада подвигам повержена война атты музыкалық поэтикалық кеш өткізді аталмыш іс шара жыл сайын 22-ші маусым күні ресей украина беларусь мемлекеттерінде ұлы отан соғысының басталуы жылдығына орай ұйымдастырылады мы хотим чтобы об этом не забывали біз тарихтың бұл қасіретті кезеңін ешкім ұмытпағанын қалаймыз Өскелен ұрпаққа мұндай қателіктерді жіберуге болмайтынын айтқымыз келет. әлемде соғыс болмаса тек бейбітшілік болса екен деп тілейміз бүгінгі іс шараның мақсаты да сол яғни достықтың бейбіт өмірдің маңыздылығын адамдардың есіне тағы бір рет түсіру кеште өзінің авторлық туындыларын оқығандардың қатарында андрей степанов юлия набатова арман шеризат және дина ораз болды бағдарлама аясында қазақ ұлттық өнер университетінің студенттері халықаралық байқаулардың лауреаттары дана шалауова мен камила айтқожина жарқын композицияларын тарту етті музыкалық поэтикалық кештің негізгі айтар ойы барлықтың тыңдарманға түсінікті болды соғыс қайталанбауы керек ерлік ұмытылмауы керек бағдарлама соңында жақын күндері өтетін іс шаралардың афишасын ұсынамыз 25-ші маусым күні ақмола облыстық орыс драма театрында саня ваня с ними қойлымы қойылымы өтеді қарағанды музыкалық комедия театрының труппасы 25-ші, 26-ші және 27-ші маусым күндері директор театра комедиясының премьерасын ұсынады 26-ші маусым күні жамбыл атындағы қазақ мемлекеттік филармониясында федор артамановпен музыкалық диалог концерті өтеді